Сорлы қазағым, қашанға дейін қудалайды бізді мынау ішіндер. Мынау әлі 224-ші мектептің дауы әлі бітпей тұрғаны анық көрініп тұр. Мынау өзге тілді адамдар 5-6 ауыз шығып айтып еді аралас болсын деп. Әлі күнге дейін сол ішіндер қаншама заявка түседі, сонымен қабылдаймыз деп айтады. Ол дегеніңіз біздің ұлтымыздың құқығымызды бұзу. Ол білесіздер, микроучастокте бірде-бір қазақ мектебі жоқ. Сол үшін де менің ойым, ол қазақ мектебі болу керек. Кім не десе де о десін. Но шындер, сіздер білесіздер ме? Қазір халықтың жүкесін тоздырып атқаныңызды, ол алысқа апармайды сіздерді. Мынау екі тілді адамдарды бір-біріне қарама-қарсы қойып жатсыздар. Орыс тілді мен қазақ тілді адамдарды. Бұл алысқа апармайтын нәрсе, ушығып кететін нәрсе. Сол үшін де мен ойлаймын, сіздер дұрыс шешімге келеді деп, бұл 224-ші мектепті қазақ мектебі қылады деп.